қайырлы кеш құрметті көрермендер эфирде елге қызмет хабарының кезекті саны біз бүгінгі хабарымызда мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорының қызметі туралы айтатын боламыз студиямыздың бүгінгі спикерлерімен таныс болыңыздар ақтөбе облысы бойынша мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры акционерлік қоғамы филиалының директоры елдесов арман тілепұлы және ақтөбе облысы бойынша мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры ақтөбе Ақтубе филиалының бас маманы Ильясов бақытбек шудабайұлы бүгін студиямызда қонақта студияға қош келдіңіздер жоғарыда айтып өткеніміздей мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры деп жатырмыз жалпы бұл қордың қызметіне тоқталмас бұрын әлеуметтік сақтандыру қоры деген нені білдіреді осыған түсінік беріңізші кеш жарық құрметті телекөрермендер құрметті азаматтар 2005 жылы бұл міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі жалпы өзінің бастауын 2005 жылдан бастап алады қазір ә, егерде зейнетақымен қамтамасыз етуді жалпы әлеуметтік саланы бір үлкен институт ретінде алатын болсақ ә, зейнетақы мен жәрдемақылар ә, бұл бірінші сатысы жаңағы әлеуметтік қамсыздандырудың ол республикалық бюджеттен төленеді да сонымен бірге жергілікті бюджеттен төленетін төлемдер бар сонымен бірге осы әлеуметтік қамсыздандырудың қосымша тетігі ретінде 2005 мың бесінші жылдан бастап міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі енгізілді оның мақсаты мен міндеттері жұмыс жасайтын азаматтарды әлеуметтік қамсыздандыру қазірдің өзінде облысымызда енді 2005 мың бесте бастап есептейтін болсақ жаңағы өзінің қарқынды қарқын алып келеді басында енді жұмыс берушілер түсінбеді да түсінспеушілік енді он ә, тоғыз жыл өткеннен кейін қазірдің өзінде үш жүзге жуық азамат міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесімен қамтылған ә, барлығы ә, жаңағы түсіндірме жұмыстары жүргізіледі басқа да түсініктемелер беріледі деген секілді халық арасына шығып оны қазір ә, осы ә, сұхбатымыз арасында айтатын боламыз міндетті түрде мынадай сауал екі жылдан бастап бұл қорға ақша аударыла бастады иә екі жылға дейін де сол асыраушысынан айырылғандар немесе бала күтіміне байланысты олардың барлығы жәрдемақы алып келді Ұғым. қайдан бөлінді қаржы бұған дейін 2005 мың бесінші жылға дейін жаңа айтып өткендей ол әлеуметтік қамсыздандыруды а, бірінші сатысы бар деп бұл республикалық бюджеттен сіздің айтып отырғаныңыз әлі күнге дейін де бюджеттен иә асыраушысынан айырылуына байланысты да мүгедіктігіне байланысты қаражаттар бөлініп келеді оны ешкім ә, жаңағы алып тастаған жоқ қазіргі таңда ә, республикалық белгіленген ә, мөлшерде төленіп келеді содан бөлек әлеуметтік сақтандыру қарастырылған яғни азамат жұмыс жасап жүреді да оқыс оқиғаға тап болады ә, дүниеден өтіп кететін болса оның балалары он жасқа дейін оның жаңағы республикалық бюджеттен алатын ақшасынан бөлек әлеуметтік сақтандыруын да алатын болады егерде ол балалар 18ден жиырма жасқа дейін іштей ә, оқитын болса жаңа, очно дейміз ғой ол азаматтарға да қарастырылған яғни балалар аяқтан тұрып кеткенше мүмкіндік беріледі республикалық бюджеттен де әлеуметтік, міндетті әлеуметтік, әлеуметтік сақтандырумен қамсыздандырудан да сонымен бірге мүгедектік те дәл сондай бірінші екінші үшінші топта республикалық бюджеттен міндетті түрде өзінің қалыптасқан сомасынан бөлек міндетті әлеуметтік сақтандыру қорынан жұмыс жасаған Ә, оның жалақысына байланысты басқа да өзінің параметрлері бар қосымша төленіп отырады ол, әрине ол әртүрлі мөлшерде себебі біреу ең төменгі жалақы алады біреу жоғары жалақы алады деген секілді ол енді өзінің жұмысына байланысты еңбегіне байланысты беріледі яғни мүмкіндігі шектеулі жан дүниеден өткен жоқ яғни бірінші топта екінші топта мүгедектігіне қатысты республикалық бюджеттен ә, жәрдемақы алып отыр бірақ ол ешқашан жұмыс жасаған жоқ бұл қорға ақша аударған жоқ бірақ бәрібір осы қор арқылы қосымша жәрдемақы алаы ма қосымша жәрдемақы ала алмайды себебін айтайын сақтандырудың өзінің принципі сол ғой жаңа басында да айтып кеттім жұмыс жасаған азаматтарға қатысты деп ал егер де ол азамат республикалық бюджеттен бөлек қандай жәрдемақы алады дейтін болсаңыз жергілікті бюджеттен бірнеше төлем түрлері қалыптасқан ғой енді жаңа өмір қиын жағдайына байланысты төлемдер бар деген секілді ол маслихаттың шешімімен төленетін төлемдердің қатарына кіреді сақтандырудан бөлек ал сақтандыру тек жұмыс жасаған азаматтарға ғана түсінікті көрермендерімізге айтарымыз хабарымыз тікелей эфирде студия спикерлеріне арналған сауалдарыңыз болса осы бастан жиырма екі он бір елу бес байланыс нөміріне қоңырау шалуларыңызға толық мүмкіндіктеріңіз бар хабарласыңыздар дейміз енді әлеуметтік сақтандыру жүйесінде болған соңғы жаңалықтарға тоқталсақ қандай жаңалықтар бар бүгінгі таңда саламатсыздар ма құрметті көрермендер енді міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі бұл өте үлкен ауқымды жүйе қазіргі күні осы мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру жүйесіндегі жаңалықтардың бірі ол мына ә, біздің әлеуметтік төлемдерді жыл сайын арттырып отырамыз ә, биылғы жылы асыраушысынан айырылуына байланысты және еңбек қабілетінен айырыубаысты төлемдер жеті пайызға арттырылды осы ә, ағымдағы жылдың ең басты жаңалықтарының бірі осы болды жыл сайын белгілі бір пайыздық көрсеткішпен артып отырады иә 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 сонымен бірге қосымша айта кетер болсақ екі мың жиырма үшінші жылдың бірінші шілдесінен бастап әлеуметтік кодекс қабылдандымхм uh -huh. айтарлықтай жаңалықтардың бірі барлық ережелер қайтадан қарастырылды параметрлер мен соның ішінде ә, көптен көп айтылып жүрген вот отбасының цифрлық картасым uh -huh. ол бұрын ә, мысалға айта кететін болсақ азаматтар үлкен ә, жаңағы құжаттар жинап қандай да бір мемлекеттік органдарға барып жүретін болса қазіргі таңда отбасының цифрлық картасы арқылы ә, мынау дүниеге бала алып келген кезде де мына цифрландыру деп жатырмыз ғой оның аты жөні келіп тұрады да атын қоясыз ба баланың немесе әлеуметтік төлемге жүгіне аласыз деген секілді цифрлық соның өзінде ә, проактивті форматқа көшіп жатыр ә, біздің жүйеде басқа да әлеуметтік саладағы енді бара бара жаңағы толығымен қағаздан бас сол проактивтік жүйеге көшіп кетеді деген жоспар бар жүз пайызға көшуге мүмкіндік бар ма мүмкіндік қашанда болады ғой алайда ең бірінші азаматтардың мүмкіндігін қарау керек кейбір жерде мысалы интернет болмай жатады ауылдарда әрине әрине ол енді біздің жүйе дайын болғанмен азаматтардың жаңағы бір кейбір алыс қолжетімсіз ауылдарымыз бар деген секілді ашығын айтқанда интернеттің жағдайы да бір ол жерде мәз болмай жатады сондықтан да ол кісілерде ол көшіп кеткен жағдайда өтініш бере ала ма қазір енді жаңағы әкімшілікке барады халықты халықпен ә, қамтамасыз ету мекемелеріне барады деген секілді сол жағын да ойласты қордан ә, нақты қандай әлеуметтік төлемдер тағайындалады бүгінгі күні бес төлем түрі бар ол баланың күтіміне байланысты қазіргі таңда ең көп да осы мәселе бір жылдан бір жарым жылға созылды иә қіиә иә сол ана жоғарыда айтып әлеуметтік кодекстің аясында Ө, жасалған жұмыстардың бірі болатын ол Ө, сонымен бірге жүктілігіне байланысты балаға берілетін жәрдемақы асыраушысынан айырылуына байланысты Ө, жұмыс істеу мүмкіндігінен айырылуына байланысты Ө, төлем түрлері және жұмысынан айырылуына байланысты бұл да бір қазіргі таңда біз қарап отырған ең көп тағайындалатын төлемнің бірі болып келе жатыр жұмысынан айырылған жағдайдағы төлем бұл бір реттік пе Ө, бір реттік дегенде алты айға дейін төленеді неге алты айға дейін деп сұрайтын болсақ алты айға дейін азаматтарға әлеуметтік сақтандырудан төлене отырып жұмыс тауып алуға мүмкіндік беріледі яғни алты ай деген енді үлкен көлем ғой бұл ең бірінші ұмытпау керек сақтандыру қоры екендігін бұл жаңағыдай республикалық бюджет емес қандай да бір нақты сумманың бірнеше уақытқа дейін төленетін олол төлем қалай төленеді жалақысына ә, қатысты ма әлде бір міндетті түрде жалақысына қатысты және әлеуметтік сақтандырудың қанша уақыт қатысқанына байланысты мысалы бәріне бірдей алты ай болмайды кейбіріне бес ай болады төрт ай болуы мүмкін яғни ол азаматтар оны алу үшін биржа трудаға тіркеледі еңбек биржасына жаңағы қазіргі еңбек мобильді ә, орталықтар құрылды иә yeah, мансап орталықтары сонда барып тіркеледі да азаматтарға ұм, жұмыстар ұсынылады Егерде егер де ол жұмыстан бас тартқан жағдайда ғана әлеуметтік сақтандыру төленеді яғни өзінің ол құқығы беріледі егерде жоқ мен дәл қазіргі жағдайда бұл жұмыстарға дайын емеспін дейтін болса әлеуметтік сақтандыруды да алып отырады ал егер де ол азамат қандай да бір жұмысқа тұрып кететін болса сол күннен бастап әлеуметтік сақтандыру тоқтайды себебі енді жұмыс тауып алды ғой жұмыссыз қалған жағдайда берілетін көмек төлем Ө, төлем мөлшері ол жаңағы жұмыс жасаған адамның соңғы екі жылдағы орташа еңбек ақысының 45 бес пайызын құрайтын болады <ган> енді әр адамның еңбек ақысы әртүрлі <ган> соған сәйкес әр әлеуметтік төлемдердің мөлшері де әртүрлі болады бақытбек жұдайбайұлы мынаны айтыңызшы бүгінгі таңда облыс бойынша әлеуметтік төлемді алушылардың саны қанша қазіргі күні бес бағыт туралы айтып өттік қой сол бес бағыт бойынша қырық төрт мың үш жүз алпыс егер жиырма үшінші жылды алатын болсақ төлем алушылардың жалпы саны оның ішінде енді иә и қырық төрт мың үш жүз алпыс оның ішінде жаңағы бөліп бөліп айтатын болсақ ә, ең көбі жаңа мен тоқталып өткенмін ол баланың бір жасқа дейінгі бір жарым жасқа дейінгі бала күтіміне байланысты он алты мыңға жуық азамат алған болатын сонымен бірге жүктілігіне байланысты он төрт мың жұмысынан айырылуына байланысты он екі мың еңбек қабілетінен айырылуына байланысты бұл енді жаңағы мүгедектігіне байланысты жеті жүз жетпіс адам алған болатын және асыраушысынан айырылуына байланысты үш жүз елу бір азамат алған болатын былтыр және бұл бір айта кететін жайт ә, осы қырық төрт мың ә, үш жүз алпыс төлем алушының бірде бірінің жаңағы төлемі қандай да бір ә, уақытында төленді деп айтқым келеді иә қандай да бір кедергілер болған емес ә, Егер де қажетті құжаттар болатын болып жатса оны міндетті түрде біздің азаматтар хабарласып мамандар айтады Егер де жетпей қалып жатқан жағдай болатын болса да сонымен бірге жалпы енді әлеуметтік міндетті әлеуметтік сақтандыру туралы ә, былтыр облыстың облыс ұлбіс басшысының орынбасарының ә, бекітілген кестесі болатын ә, ауылдарға барып түсіндіру деген сияқты алыс шалғай жатқан ауылдарға себебі енді қаладағы ағайындар олар енді күнде интернет бар басқасы бар естіп отырады ғой бізге маңызды сол болды ол алыс жатқан азаматтарға мына ә, шаруа қожалықтарында істеп жүрген азаматтарға ә, сонымен бірге өзінің жеке қожалығы бар азаматтарға барып осы әлеуметтік төлемнің қалай алынатынын ғана емес қалай төленетін және өзінің қарамағындағы азаматтарға жауапкершілікпен қарауға шақырдық себебі қолма қол ақша алатын болса ертеңгі күні бұл азаматқа қандай да бір жағдайға душар болатын болса ол әлеуметтік төлемдерді алмай қалу қаупі болады Да, оны ақпараттандырылмағандықтан кей жағдайда бұл хабарлама тимегендіктен білмей қалуы әбден мүмкін әбден мүмкін бірақ мүмкін, уақыт өтіп кеткеннен кейін сіздерге қайта хабарласып өндіру мүмкіндігі бар ма мысалы бұл, бұл ақпараттан бейхабар болды бұл жерде ә, біз сәл сұрақты еңбек инспекциясына қарай алып келе жатырмыз Үхы. бізде иә бекітілген ә, жаңағы өзінің уәкілетті органы бар аталған дүниялармен айналысатын оның ішінде жалғыз біздің төлемді ғана емес оның жалақысында да ең бастысы ол жалақысын алу керек бірінші жалақыдан кейін бар ол жаңаы төлемдерді аудару керек міндетті түрде егерде ол дәлелдей алатын болса бірақ ә, бір ғана шарт ол еңбек шартын алуы керек жұмысқа кірген кезде ол ең маңызды дүние болып табылады осы жерден қателесіп жатады көптеген азаматтарымыз жаңағыдай айтады еңбек шартын ертең беремін арғыны беремін әлі қол қойған жоқпын деген секілді бүгін жұмысты бастай берсең қайтеді деген секілді ал ертеңгі күні бірдеңе болып қалатын болса оны дәлелдеу өте қиынға соғады біз жала қалғаннан кейін ә, ай сайын болмаса да ішінара зейнетақы қорына қаншалықты ақша түсіп отырғандығын тексеріп отырамыз бірақ біз әлеуметтік аударымдар туралы бейхабармыз оны да тексеріп отыруымызға бола ма әрине өйткені бұл қол... біздің жалақымыздан алынбайтын болғандықтан әрине. біз оған. Ә соншалықты көңіл аудармаймыз қалай тексеруге болады сіздің толық құқығыңыз бар оған ә, еңбек кодексі аясында басқа да заңнамалық актілер аясында да ең бірінші ә, бухгалтерлік қызмет іштегі сізге жаңағы выписка дейді ғой төлем түрін ай сайын аударып отырған аудар қолыңызға беруге міндетті заңнама аясында соның ішінде барлық сізге аударылған төлемдер көрсетіледі ол бір екіншіден осы міндетті әлеуметтік сақтандыруға қатысты қараймын дейтін болсаңыз онда жеке кабинеттің ішінде жаңағы Қазір көп қой жаңағы цонның бағдарламалары бар қолмен жазып алы иговтың игоф, игоф, бағдарламаа соның ішінен қарауымызға толық мүмкіндік бар м және ақпарат ашық әр азаматқа қол жетімді. Үх. енді бір жеке ә қызметке жұмысқа уақытша тұруы мүмкін мысалы адам бір жылға немесе жарты жылға сол кезде жұмыс беруші айтады біз ешқандай еңбек бі шартын жасамай ақ қояйық бұл жерде жалақыны қолма қол береміз деп осы тұрғыда ол адамның зейнетақы қорына ақшасы түспеуі мүмкін медициналық қорға түспеуі мүмкін басқа да дүниелер тоқтап қалуы мүмкін қазіргі уақытта дәл осыны түсінген азаматтар бұл қорларға өздері жеке аудара бастады Өткен қажет екендігін өткені өйткені ақы жақындаған тұста немесе басқа да мәселе, сол сияқты әлеуметтік аударымды адам жеке жасай ала ма әлде бұл қарастырылмаған да, өткен өйткеі жұмыс беруші жібереді ғой ресми тіркелген жұмыс орындары ғана заңды заңды тұлғалар аудара алмаймыз ал әр адам өзі аударатын болса егер ол жеке кәсіпкер болып тіркелген болса салық органдарында ол өзінің табысынан әлеуметтік аударымдарды аударуға болады жеке кәсіпкер болып ә, тіркелсе деп отырсыз Қ қанша адамнан тұру керек ол кәсіпкер бір адамнан тұратын кәсіпкер болуы мүмкін шағын ипс болуы мүмкін мысалы иә yeah, қазіргі күні жеке кәсіпкерлер әртүрлі mm -hmm. бір өзі тіркеліп бір өзі жұмыс жасайды yeah. немесе жұмыскерлерді алып та жұмыс жасап жатқан mm -hmm. жеке кәсіпкерлер бар бір сөзбен бі айтқанда жеке кәсіпкер заңды түрде тіркелсе өзіне және өзінің қызметкерлеріне де аударуға болады әлеуметтік mm -hmm. аударымдарды жалпы бұл аударымдар ай сайын төлене ме әлде бір реттік төленетін дүние ме әлеуметтік аударымдар ай сайын аударылу керек табыстан жаңа айтып өткендей үш жарым пайыз әлеуметтік аударым мөлшері болатын болса табыстардан есептеліп ай сайын аударыу керек оның төлеу уақыты келесі айдың жиырма бесінші күніне дейін төленіп болу керек қандай жағдайда жұмыс беруші әлеуметтік аударымды жаса, жасамауға құқығы бар мысалы банкрот деп табылуы мүмкін басқа да проблемалар туындауы мүмкін иә егер заңда көрсетілген тәртіпте банкрот болып қалып жатырса жұмыс орындары жабылып қалып жатса енді қаржылық жағдайларының жоқтығына байланысты төленбей жатады ол енді заңда көрсетілген ретте төленбейді бұл тұрғыда жұмыс беруші өзінің жұмысшыларына ескерту қажет пе әлеуметтік аударымдардың болмай жатқандығы туралы e, әрине ескерткен дұрыс себебі mm -hmm. әрбір қызметкер бүгінгі күні қызметкер болып ертеңгі күні қандай да бір әлеуметтік төлемге үміткер адам болып mm -hmm. табылады сондықтан оның мекеменің қаржылық жағдайындағы қиындықтарды әр қызметкерге жеткізіп отырған дұрыс Үху. енді бұл сұрағыңызда бір қызық жайт бар Егер де ол енді банкрот болып қалған мекеме немесе басқа да қаржылық қиындықтарға душар болған мекемелерге енді біз заңнама аясында өзінің процедуралары бар да банкроттық процедурасы бар басқасы бар ә, ол жауапкершілігін алмай қалып жатады жұмысшылардың аясында ал енді бізде бірнеше мекеме бар жұмыс жасап тұрып қаржылық мүмкіндігі бола тұрады, кейде әлеуметтік төлемдерді дұрыс аудармай жатады азаматтарға әсіресе мына жүктілігіне байланысты бала күтіміне байланысты әлеуметтік аударымдарды ұзақ уақыт күтіп жүрген азаматшалар бар сол жұмыс берушілердің тарапынан ға, оның ішінде енді көбі жаңағы бюджеттік мекемелерде кездесіп қалып жатады біз міндетті түрде жаңағы хабарласып ә, бухгалтермен хабарласып міндетті түрде айтып ескертеміз қай жер дұрыс емес қалай дұрыс емес бірақ қыз жиі қайталанады өкінішке орай жұмыс берушілер тарапынан өкінішке орай ал екі ортада ол төлем алушы ұзақ жүріп қалуға мәжбүр болады Үгі. соның салдарынан бұл енді банкроттыққа біз ештеңе айта алмаймыз ал енді жасап тұрған мекеменің өзі де кейде қате аударып жатады ал енді оны дұрыстаудың өзі белгілі бір процедураға алып келеді ғой ол процедуралар өтем дегенше ол азаматтың аяғы ауыр да ар жағында баланың босанатын күні келе жатыр деген секілді басқа да жасайтын дүниеларі бар бала дүниеге келгеннен кейін ол көп уақытқа дейін үйден шығара алмай қалып жатады сол осы ә, қателіктерді басқа да дүниеларді ескере отырып заңнама аясында әр төлемнің өтініш беруге күн күні, күні бірнеше уақытқа дейін ұзартылған мысалы жүктілігіне байланысты бір жылға дейін жаңағы больничный лист дейміз ғой еңбектен айырылуына байланысты алынатын қағазы ол бір жылға дейін жарамды бір жылға дейін осы ә, жұмыс беруші тарапынан қандай қателіктер кетсе сол дұрыстауға мүмкіндік береді себебі енді оны қысқартып тастайтын болсақ күнін ол ала алмай қалу қауіпі бар мысалы бір жылға дейін толық дұрыстап алады ғой деп ойлаймыз баланың да бір жарым жасқа дейінгі ұзаруның да түсінікті ә, әлеуметтік аударымдарды төлеушілерге қатысты мәселелер бар ма туындайтын жаңа айтып өткен мәселелер бірақ ендібақтек әлім... шыдабайш ға... айтып өтсын нақтылап аударымдарды енді көбінесе жаңағы көрсетілген мерзімнен кешіктірмей төлегені дұрыс көбінесе көп мекемелер кешіктіріп аударып жатады бұл сол жердегі сол есепшіге сол иә байланыстыесепшілерге айтатынымыз заңда көрсетілген норма бар соны сақтау керек ал енді әрбір айдың жиырма бесіне дейін төлеп отыру қажет әрбір айдың келесі айдың жиырма бесіне дейін төлеу керек егер жиырма бесіне дейін кешіктіретін болса оған өсімпұлдар yeah қарастырылған ол енді ол мекемеге шығын ғой mm -hmm. сондықтан өсімпұлсыз төлеу үшін уақытылы 25-ші күнге дейін төлеу біз сұраймыз есепшілерден mm -hmm. ал ә, керісінше әлеуметтік аударымдардан өзіне жәрдемақы алатындарға жәрдемақ тағайындау барысында да кездесе ме мысалы сол есепшінің бір екі ай уақытында аударылмағанына қатысты ә, жәрдемақыныды дұрыс алмай қалатын уақыттар бола ма иә қазіргі күні әлеуметтік төлемдерді тағайындау тәртібі бекітілген Mm -hmm. сол тәртіпке байланысты біз ондай қателіктерді көрсек біз соны әлеуметтік аударымдарды аударып жатырған мекемелерге хабарласамыз mm -hmm. оны төлеттіреміз mm -hmm. бірақ екі ортада өтініш беруші әлеуметтік төлем алушыға ә, келісім беріп жатырса бұл әлеуметтік төлемдердің аударылуын күтпеймін мен mm -hmm. келісемін деп заңда көрсетілген тәртіпте келісім берсе біз онда тағайындап төлеуіміз мүмкін mm -hmm. бірақ бұл жерде әлеуметтік төлемдердің мөлшерінің кемуіне әкеліп соқтырады Сонықтан қандай да бір жұмыс орны әлеуметтік аударымдарды уақытылы төлеген абзал қазіргі таңда жоғарыда айттық қой қырық мың адам алады деп иә жәрдемақыны қаншама ә, жұмыс берушілер төлеп отыр жүз пайызы уақытында төленіп отыр ма бүгінгі таңда оларға қандай бір шара қолданыла ма егер уақытында сол келесі айдың жиырма бесіне төлегенге дейін берілмесе біздер ай сайын ә, талдау жасаймыз облыста айына 25 бес отыз мекеме кем төлейді ә, уақытылы төлемейді біз олармен ай сайын жұмыс жасаймыз енді осы көрсеткіш жиырма бес мекеме ай сайын кеммей отыр бірақ біздер оларға ай сайын түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз бухгалтерлерге ақпаратты жеткіземіз оны енді барынша ол ә, цифрды азайтуға жұмыстанып жатырмыз негізі енді бірде бір мекеме болмау керек деп санаймыз кем төлейтін уақытылы төленбейтін мекеме болмау керек олай шаңғы әңгімелеріңізге рахмет құрметті көрермендер осымен елге қызмет хабарының кезекті саны аяқталды біз бүгінгі хабарымызда әлеуметтік сақтандыру жүйесіндегі соңғы жаңалықтар турасында әңгіме өрбіттік эфирде жүздескенше сау сәлематта болыңыздар